Народные рабочие крестьянской Красной Армии принимаем присягу и торжественно клянусь. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Бұл қазақтың даңқты батыры Қайсар қолбасшысы түкті жүректі баһадүр Бауыржан Момышұлының сөздері. Мына көркем туындыда режиссер Ахан Сатаев та Бауыржан атамызды нәпсінің емес, тәртіптің, әділдіктің құлы болғандығын шебер қиыластыра бере білген. 1941 жылы ажалдың құрығынан аман келген соғыс ардагерлері бүгін тағы да бір мәрте көздеріне жас алды. Режиссердің бұл туындысы батыр тұлғаның біз біле бермейтін адамгершілік қырларына арналған. Ал оны сомдаған жас актер жауапкершілік жүгітім ауыр болды дейді. Бауыржан Момышұлы күрделі тұлға, қазақтың тарихында есім алтын әріптен қалған кісі. Жаңа дайтын, тағы дайтын, қазақ өз ұлыларын ұлықтайтын уақыт келді. Және бұл әсер тағы дайтын мәңгілікке. Мынандай кісілермен отырып, бір кездері жанын шүберекке тиіп, ел үшін, жер үшін, отты да, суды да көрген азаматтармен бірге отырып, осындай Бауыржан атамыз туралы фильмді көру бұл кісілердің алдында осындай фильм арқылы құрметке бөлену мен үшін ол баға жетпес құрмет. Естеріңізге сала кетейік, 4 сериядан тұратын Бауыржан Момышұлы көркем фильмі Александр Бектің Волоколамское шоссе кітабының желісі бойынша түсірілді. Картина Бауыржан Момышұлының ең алғаш әскерге баруға деген арманын, оның генерал Панфиловпен қалай танысқаны және батальон командирі, кейіннен гвардия дивизиясының командирі болған туралы баяндайды. Бұл фильмде атасының тұлғалық қыры кеңінен ашылды дейді немересі Ержан Момышұлы. Фильм снят очень хорошо. Батыр қолбасшы атамыз жайлы Ахан Сатаевтың түсірген киносына мың алғысымды айтамын. Шыны керек мен атамды басқа қырынан таныдым. Елдің аузында жүрген қатал әлі қаһарлы атамыз шынымен адамгершілік қырынан көп танылған болатын. Бізді жақсы көретін, көп еркелететін режиссерларға және шығармашылық топқа үлкен рахметімді айтамын. Бір қызығы, жас актер Еркебұлан фильмді түсіру алаңына келгеннен бастап оның Бауыржан Момышұлына ұқсайтынын көпшілік байқаған. Актердің өзі бұрын бұл ұқсастыққа аса мән бермегенін айтты. Таяуда ғана жас актер Серпер сыйлығын да иеленген болатын. Кино Қазақстан мен Беларусь елінде түсірілді. Қалған сериялар осы жылы экранға жол тартады деп күтілуде. Самат Тұрланбекұлы, Талап Сағынбаев, Алматы телеарнасы.